Елордада өтетін экспо көрмесінде жаһан жұрты жасыл энергетика саласындағы соны әдістерін көрсетеді. Осы тұста Финляндияның тәжірибесіне жеке тоқталғымыз келіп отыр. Бұл мемлекет алдағы 10 жылда мұнай өнімдерін қолдануда 50%-ға қысқартып, көмірден бір жолы бас тартпақ. Есесіне баламалы қуат өндіруге екпін салады. Биыл Финляндия республикасының тәуелсіздік алғанына 100 жыл. Айтулы мерекемен тұспа-тұс келген экспо көрмесіне олар үлкен дайындық үстінде. Астанада таныстырмақ тың дүниенің бірі электромобильге қатысты. Қазіргі қоғам қуаттандырудың тиімді әдісіне өте мұқтаж. Тұрмыста да электромобиль жүргізуде де басты мәселе осы. Біз көліктің аккумуляторын қуаттың негізгі көзі ретінде қарастырып, жоғалған энергияны соның есебінен қайта толтырудың әдісін жасаудамыз. Осылай оның жүру уақытын ұзартуға болады. Маман бұдан өзге ақпарат айтуды қаламады, коммерциялық құпияны сақтауға міндеттімін дейді. Бұл Финляндияның жасыл энергияны дамытудағы жобаларының бірі ғана. Жалпы аталмыш сала бойынша мұнда 60-тан астам компания жұмыс жасайды. Түрлі түсті бояудан бастап, қағаз, құрылыс материалдары сынды дүниелерді өндіреді. Біздегі мемлекеттік агенттік жыл сайын инновацияны дамытуға 1,5 миллиард евро ажыратады. Бұл талай жастың құлшынып, ғылымды үйренуіне себепші болуда. Менің өзім 15 жыл бұрын технологияны үйреніп, танымал компанияларда жұмыс жасауды армандайтынмын. Міне сол кезден басталған үрдіс Хельсингиді стартаптар астанасына айналдырды. Экспо кезінде финдік компаниялармен қатар бұл елдің азаматтары да бізге келуге ниетті. Мәселен, 18 маусымда ашылатын Хельсинки Астана әуе рейсінің билеттері қазірдің өзінде түгел сатылып кеткен. Бұл бағыт тамыз айының 11-іне дейін жұмыс жасайды. Одан кейін Алматыға қатынайтын боламыз. Клиенттер көрме кезінде осындай ыңғайлы қатынастың ұйымдастырылатындығына қуанышты. Финляндия батыс Еуропадағы нысандары 100% жылу қазандығына қосылған жалғыз мемлекет. Саланың дамығаны сонша қыс кезінде мұндағы көшелерде жылытылады. Ал отын ретінде тұрмыстық қалдық пен одан өндірілген биогаз қолданылады. Ердәулет Байдулаев, Дәурен Жұрқабаев, қорытынды жаңалықтар.